Жалғаш ауданындағы жарқын істер жалғасын табуда. Бір күнде 30 көп балалы отбасы қоныс тойын тойлады. Баспана кілтін облыс әкімі Гүлшара Наушағызы табыстап, аналарды ақ жарылқап сәттерімен құттықтады. Сондай-ақ аймақ басшысы жаңадан бой көтерген Рәміздер аллеясымен танысып, аудан тұрғындарымен пікірлесіп қайтты. Бақыттың бастауы баспана. Жарық дүниеде ұрпақ өрбітіп болашақтың тілеуін тілеген көп балалы отбасыларды жан жылуымен жылытқаннан артық қуаныш жоқ екені айтпаса да белгілі. Дүйім жұртты шадыман шаттыққа бөлеген жаңа үйлер Дәуінбай учаскесінде салынған. Заманауи талаптарға сай, ауыз су, газ және жарықпен толық қамтылған. Ең бастысы тұрғындар көңілінен шығып отыр. Тәуелсіздік жылдары ішінде мына инфрақұрылымға, үй баспана мәселесіне, әлеуметтік салаға үлкен көңіл бөлінді. Біздің облыс бойынша 500-ден астам әртүрлі әлеуметтік объектілер салынды. Мына үйлерді биыл арнайы ақша бөлініп, мемлекеттік бюджеттен аз қамтылған отбасылардан көп балалы отбасыларына бергелі жатырмыз. Сондықтан үйлеріңіз құтты болсын. Енді облыс бойынша жалпы биыл 2,5 мыңға жуық пәтер құрылысын бастадық. Соның мыңға жуығын қазір кілтін беріліп, барлық тұрғындар үйлеріне кіріп баспаналы болып жатыр. 6 баланың анасы Әлия Орынбек қызы тұрғын үй кезегіне 2014 жылы тұрған. Оған дейін пәтер жалдап күнелткен отбасыға тәуелсіздік таңында жайлы баспана тарту етілді. Оның мерейлі мезеткен мұрындық болған жандарға алғысы шексіз. 2022 жылға жаңа қонысқа кіріп жатырмыз. 6-шы баламның несібесіне әйтеуір үйлі болып жатырмыз. Қуаныштымыз, қуанышымызда шек жоқ. Мемлекетке үлкен алғысымызды білдіреміз. Үй ұнады. Тамаша, уютный, газ, паровой, бәрі, қазіргі заманауи. Сондай-ақ аймақ басшысы Жалағаш кентінің орталығында орналасқан Рәміздер аллеясымен танысты. Ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегінде пайдалануға берілген нысан жастардың серуен алаңына айналған. Мұнда кент тұрғындары кеңінен жиналатын көрінеді. Жауаптылардың айтуынша, алдағы уақытта аллея айналасы көгалдандырылып, жасыл желек жайқалады. Реверсте аркасы 18 метрлік және де жарық шамдарымен отыратын орындықтары жалпы ұзындығы көлемі 3,6 метр құрайтын республикамыздың туы, Қазақстан республикасының гимні авторларымен жазылған гранитте. Осы біздің Рәміздер аллеясы осы аудан тұрғындарының, аудан жастарының сүйікті орнына айналды десек те болады. Қазіргі таңда арық қазылып, бәрі дайын тұр, талдар отырғызылып, газон төселіп егілетін болады. Сапар соңында облыс әкімі аудан ақсақалдарымен пікірлесіп, егін жайын талқылады. Жалпы Жалағаш ауданында ілкімді істер мен толымды тірліктер тізбегі көп. Тәуелсіздік мерекесіндегі тосын сыйлар да сол жүйелі жұмыстың жемісі. Бекзат Аманов, Алмат Меңдібаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.